Теміртау балалар мен жасөспірімдер театры ниет білдірушілерге өздерін актер ретінде сезінуге мүмкіндік береді. Өнер ошағы Драма.KZ фестивалі аясында қазақ драматургтерінің пьесаларын оқытты. Көрерменмен осылайша қарым-қатынас жасау форматы елімізде театр өнерінің дамуына үлес қосып, ниетті жандарға актерлік өнердің қыр-сырын танытуға септігін тигізетін болады. Что предки покорятся только избранному. Теміртау балалар мен жасөспірімдер театры 3 жыл ішінде 21 оқылым өткізді. Бұл драматургтерге шығармаларды ұсынуға ерекше мүмкіндік беретін формат. Әр оқылым барысында сарапшылар мен көрермендердің бағасын алуға да болады. Осы жолғы оқылымда Нұржан Түменовтің, Тони Шипулинаның және Альмир Исмаиловтың шығармалары оқылды. Шараға қатысушылар рөлдер бойынша көркем сөз оқуын ұйымдастырды. Айта кетері, тағылымды шара аясында дөңгелек үстел отырыстары, семинарлар, пікірталастар да ұйымдастырылуда. Драма.KZ фестивалі драматургтердің, көрермендердің және театр мамандарының бір жерде бас қосуы. Аталмыш жоба Қазақстандағы барша театр қауымдастығын дамытуға және өнер адамдар арасында өзара әріптестік байланыс орнатуға септігін тигізбек. Фестиваль Алматыда бастау алып, қазір еліміздің театрлары бұл эстафетаны бір-біріне жолдауда. Теміртауда ұйымдастырылған жиыннан кейін дәл осындай кездесу Шымкент пен Көкшетау қалаларында да жалғасын таппақ.